Тимирязев ауданның шаруалары орақ науқанын аяқтауға жақын. Олар астықтың 68%-ын жинап алған. Солтүстік байлық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аудандағы ірі шаруашылықтардың бірі. Мұндағы аграрийлердің сөзіне сүйенсек, биылғы егін өткен жылмен салыстырғанда бітік шыққан. Солтүстік байлық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл 20 000 гектар алқапқа қырыс дән сіңірді. Оның 1200 гектары майлы дақылдар. Бүгінде бұл алқаптардағы астықтың 60% орылды. Гектар берекелігі 15-17 центнерден айналды. Ауа райы оң қабақ танытса, шаруашылық орақ науқан 10 күннің ішінде аяқтаймыз деп отыр. 24 000 гектар егеміз, 4 000 парға қалдырдық. Қалған міне жинап жатырмыз. Ауа райы жақсы болса, бәрісін бір жетті, 10 күн ішінде аламыз. Комбайндарым бәрісі жүріп жатыр, камаздарым жетеді, жұмыскерлеріміз бәрісі толықты. Серіктестіктің басты мақсаты сары алтынды ысырапсыз жиып алу. Жұмысқа барлығы 150 адаммен Италияда Клаверда комбайндары жұмылдырылған. 19 жасар Антон Гойдо серіктестіктегі жас комбайншылардың бірі. Жұмысым жақсы, еңбек ақымды уақытында алып тұрамын дейді. Работаю уже 3 года. Мұнда 3-ші жыл істеймін. Жалақым жақсы. Таңғы 8-де келіп, кешкі 8-де үйге қайтамыз. Комбайндар бұрынғыға қарағанда өте жақсы. Барлық жағдай жасалған. Жаңаның аты жаңа ғой. Жалпы Тимирязев ауданы бойынша биыл 185 000 гектар жерге дән сіңірілсе, оның 127 000-дағы дәнді және майлы дақылдар бастырылған. 600-ге жуық комбайн тоқтаусыз жұмыс істеуде. Айта кеткен жөн, автопарк 40%-ға жаңартылған, сондай-ақ өнімді кептіруге арналған 4 элеваторы бар. Қазіргі таңда мұнда шаруалар гектарынан 14 центнерден өнім алуда. Тоқтар Ғалым, Екатерина Белоусова, Урал Амренов, ақпарат.